Бүгін Алматыда Еуразиялық үкіметаралық кеңесінің отырысы өтеді. Оған Армения, Белоруссия, Қазақстан, Қырғызстан және Ресей Федерациясының үкімет басшылары қатысады. Кеңесте қандай маңызды мәселелері қарастырылатын жөнінде тілшіміз Алмас Сәдуақас тікелей эфирде арқылы бізбен байланысады. Алмас, сөз сізде. Армысыз құрметті көрермен, саламатсыз ба азамат. Еуразиялық үкіметаралық кеңесі отырысында жалпы осы ұйымға мүше елдер арасындағы экономикалық қарым-қатынасты дамыту, сауданы жетілдіру, тауар айналымын арттыру, бірақ ең негізгі мәселе әрине кәсіпкерлікті дамытуға арналған қолайлы орта қалыптастыру, сондай-ақ шекарадағы фитосанитарлық талаптарды күшейту сынды мәселелер көтерілмек. Әзірге кеңес мүшелері өздеріне тиісті сұрақтарды пысықтап жатыр, ал негізгі отырыс түстен кейін өтеді. Қазір қызу дайындық жұмыстары өткізіліп жатыр. Жалпы бұл кеңесте екі бөлімнен тұрады: кеңейтілген отырыста және өзара жабық отырыста. Біз негізгі үкіметаралық кеңесте айтылатын мәселелерді қадағалап бақылайтын боламыз және эфиріміздің алдағы уақыттарында таныстырмақпыз. Менде әзірге осы. Азамат, сөз кезегі өзіңізде. Қадірлі көрермен, бізбен байланысқа шыққан әріптесім Алмас Сәдуақас болатын. Сондай-ақ бұл жөнінде толығырақ біз қорытынды жаңалықтарда айтатын боламыз.